Конституция уақыт талабына сай жетілдіріліп отырады. Бұл заңды құбылыс. Ата заңның 25 жылдығына арналған халықаралық конференцияда мемлекет басшысы осылай деді. Демократия қағидаттарын нығайтып, адамдардың құқығы мен бостандығына кепілдікті күшейту басты міндет екенінде атап өтті. Әріптесін толықтырады. Президент ең әуелі ата заңның бүкіл халықтық референдумда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың идеялық жетекшілігімен қабылданғанын еске салды. Әрі бұл конституция тәуелсіздіктің берік құқықтық негізін қалағанын айтты. Алдағы уақытта ел мен әлемде қалыптасқан жаңа ахуалға қарай бас құжаттың мәтініне қосымша құқықтық тетіктер мен нормалар енгізіліп отырмақ. Ата заңымыз қабылданған ширек ғасыр ішінде үш конституциялық реформа жасалды. Бұл жұмысқа азаматтық қоғам кең көлемде атсалысты. Дегенмен, конституцияның жасампаздық әлеуеті әлде зор. Әсіресе, қоғам тарапынан туындаған әлеуметтік, экономикалық және саяси сипаттағы талап тілектерге толыққанды жауап беретіндей мүмкіндіктері мол екені сөзсіз. Мемлекет басшысы конституция алдағы уақытта да елдің саяси және экономикалық тұрғыдан дамуының тұғыры болатынына сенім білдірді. Бұл ретте парламент ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің бастамасы бойынша қазірдің өзінде бірқатар маңызды заңнамалық өзгерістерді қабылдаған. Елімізде бейбіт жиналыстар туралы демократиялық тұрғыдан мүлде жаңа заң күшіне енді. Саяси партияларды құру және тіркеу үдерісі едәуір жеңілдетілді. Сайлаудағы партиялық тізімдерге әйелдер мен жастар үшін 30% квота енгізілді. Сондай-ақ жала жапқаны үшін қылмысқа тарту талабы алынып тасталды. Қасым Жомарт Тоқаев ата заңының ел аумағындағы үстемдігін қамтамасыз ететін конституциялық кеңестің маңыздылығына да тоқталды. Кеңес биыл Азия конституциялық соттары қауымдастығы мен конституциялық бақылау органдарының Еуразиялық қауымдастығына төрағалық етіп отыр. Конституция мерейтойы Азия қауымдастығының 10 жылдығымен сәйкес келіп отыр. Бұл біз үшін үлкен жауапкершілік. Біз осы 25 жылда ата заңның бар әлеуетін пайдалана отырып, ауқымды реформалар жасап, елдің үдемелі дамуын қамтамасыз еттік. Онлайн конференцияға қатысқан халықаралық ұйым өкілдері мен бірқатар шетелдік құқықтанушы ғалымдар конституцияның цифрлық трансформация дәуіріндегі адам құқықтары мен демократиялық құндылықтарды қорғаудағы рөлін де талқыға салды. Нұрсұлтан Назарбаев парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаевпен кездесті. Кездесуде депутаттардың өңірлерге сапарлары қорытындыланып, жоғары палатаның алдағы сессияға жоспар талқыланды. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев пен Мәулен Әшімбаев еліміздің әлеуметтік экономикалық даму деңгейін арттыруға бағытталған бастамаларды заңнамалық қамтамасыз ету мәселелерін қарастырды.